Қазығұрт ауданының әкімі ауыл тұрғындарымен кездесті. Арман Абдуллаев алтын төбеліктер және жаңа базарлықтардың алдында атқарылған жұмыстарын баян етті. Арыз өтініштерін тыңдады. Киелі мекенде ауыз толтырып айтарлық жұмыстар баршылық. Алайда шешімін күткен мәселелер де аз емес. Тұрғындар билік өкілдеріне қандай базыналармен барды? Алдағы сюжетте толығырақ. Барлық деңгейдегі әкімдер жыл бойы халықпен кездесулер өткізсін. Кездесулер барысында халықты толғандыратын әлеуметтік мәселелерге баса назар аударып, проблемалық мәселелерді шешудің жолдары мен мерзімдерін түсіндірсін. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев әкімдерге осындай тапсырма берген болатын. Осыны ескерген Қазығұрт ауданының әкімі Арман Абдуллаев жергілікті халықпен кездесіп, атқарылған жұмыстарды баяндап берді. Мына бүгін 6-шы ауыл округіне ауданымыздың әкімі Арман Абдуллаев мырза келіп, бірінші 6-шы бөлім халықпен кездесу жиналысын бастады. Жиналыс өте жақсы өтті. Айтқан әңгімелеріне халық қанағаттандырды. Мынау айтқан бюджетке бөлген ақшалардың бәрі орынды. Жолдарымыз басталды. Ауылдарымыз орталықтағы жолдар істелінейін деп жатыр. Мына аудан әкіміне айтамыз рахмет. Сұрақ-жауап форматында өткен кездесу барысында азаматтар егістік жер, ауыз су мәселелеріне қатысты, түрлі өтініштермен жүгінді. Көпшілік келесі өзенінің арнасын өзгерту, ішкі көшелерді асфальттау сияқты әлеуметтік проблемаларды көтерді. Аудан әкімі бұл мәселелердің бірі де назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Өзекті мәселелердің сұрақтары қойылды, біраз мәселелер шешімін тауып жатты, біраз мәселелерді келешекте шешімін табатын болды. Жалпы аудан әкімінің осында келіп, халықпен жүздесіп, ашық сұхбат жасағанына көп-көп рахмет. Болашақта да осында келіп тұрса, өзекті мәселелер өз шешімін таба береді кезең-кезеңмен деп ойлаймыз. Аудан басшысы әр 90 сайын халықпен кездесіп, талап тілектерін тыңдайтынына сендірді. Азаматтар тарапынан түскен сұрақтары бойынша тиісті шенеуніктерге нақты тапсырмалар жүктеді. Мақпал Рысбаева, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.